Биылғы жылдың тамыз айында Қазақстандағы күн көріс минимум 18041 теңгені құрады. Санақ агенттің мәліметтері бойынша өткен айда 13 жасқа дейінгі әр балаға 15815 теңге, 14 пен 17 жас аралығындағы ер балаларға 22514 теңге, қыз балаларға 17248 теңге, еңбекке жарамды ер азаматтарға 21207 теңге, қыз келіншектерге 16827 теңге, зейнеткерлерге 16709 теңге жұмсалған. Жемқорлық жайында хабар бергендерге кем дегенде 48540 теңге сияқы белгіленген. Әділет министрлігінің республикалық орталығында құқықты ақпараттар бойынша әкімшілік істерге ақшалай берілетін сияқы мөлшері 30 айлық есеп көрсеткішін құрайды. Жеңіл қылмысты хабарлағандарға 40 айлық есеп көрсеткіш, орта қылмысқа 50, ал аса ауыр қылмыс жайында СМС хат жіберген адамға 100 айлық көрсеткіш мөлшерінде сияқы қарастырылған. Республика аймақтарындағы медицина қызметкерлеріне білім беру үшін 1 миллиард 100 миллион теңге бөлінген. Денсаулық сақтау министрлігінің ақпараттары бойынша бұл қаражатқа орта есеппен 10 мың адам оқытылмақ. Тағы 950 миллион теңге алғашқы медициналық жәрдем көрсету саласына бөлінген. Денсаулық сақтау министрлігі медициналық білім алу үшін шетелге соңғы 2 жыл ішінде 272 маман жіберіпті. Олар ісік аурулары, соттағы медициналық зерттеу жасау, жүрек ауруларын емдеу және эндокринология сынды жаңа технологияларды меңгерген. We'll be right back.